зекет бойынша ішесі зекет деген ол үлкен тема оған бөлек подкаст керек түсінікті <laughs> ә. жоқ ә, зекет негізі именно рамазан айында беру керек деген міндет жоқ қой зекет ол бес парыздың біреуі иә yeah. бес парыздың біреуі yeah. ә, зекет міндетті түрде рамазан айында шығарылу керек деген шарт жоқ mm -hmm. неге өйткені зекет ол белгілі бір мал дүниелерден шығарылады mm -hmm. демек белгілі бір жағдайы жеткен адамдар ғана оны зекет yeah. зекетті мал дүниесінің бір бөлігі ретінде ah. шығарады белгілі бір уақытта шығарылады белгілі бір мөлшерде шығарылады және белгілі бір адамдарға ғана беріледі ол Үху. зекет ол сіздің қалтаңыздан бүйтіп ақшаны шығарып бүйтіп бере салатын ол садақа секілді емес ол үлкен құлшылық Үху. оның ішінде өзіңнің дүниеңді түгендеу бар түгендеу бар өзіңнің дүниеңді есептеу бар Үху. өзіңнің дүниеңнің кір қоқысын шығару зекет деген иә yeah, мал дүниеңді жуып шаю деген сөз да бір жылда бір рет өзіңнің мал дүниеңді моншаға кіргізіп алған секілді жуындырып алған секілді тазартасың зекет беру арқылы мал дүниең тазарады жуылады шайылады не істейді одан кейін өседі да ол Үху. ол өседі зекеттің мақсаты зекеттің ә, несі маңызы даналығы осы да аха ол бәріне парыз емес иә yeah, иә зекет ол белгілі бір мал дүниеден шығарылатын болғаннан кейін ол мал дүние белгілі бір мөлшерге жету керек ол мөлшерге жетпеген адамдар зекет шығаруға ә, міндетті адамдар емес иә енді мұқтаждық болып жатса болашақта бұған жеке подкаст арнармыз иә енді зекет беретін адамдар соңғы он күнге бір туралайтыны бір еселеп сауап алғысы келгеннен шығар иә мүмкін иә мүмкін иә мүмкін әйтпесе рамазан айында шығару керек деген шарт жоқ бірақ рамазан айында енді зекетім шығып жатса сауабым да көбейеді ғой деп рамазан айына туралайды да иә зекет шығарылатын зекет барлық нәрседен шығарылмады зекет алтын мен күміс зекет ақша иә ақшадан сосын сауда саудадан сауда жасап жатқан болса және төрт түлік малдан сосын дәнді дақылдардан осы бес түрлі нәрседен шығарылады енді елдің бәрінде осы нәрсе болуы мүмкін бірақ ол қандай адамдардан шығарылады алтын мен алтыныңыз сексен граммға толған болса және күміс 595 жүз тоқсан толған болса Үху. одан аз болатын болса ол зекет шығарылатын алтын мен күміс емес Үху. ақша тура осы секілді 85 грамм алтынның құнына сәйкес келетін ақша болу керек ол ол шамамен әр граммды жиырма мың теңгеден есептейтін болсаңыз Үху. шамамен қара базардағы құны орташа базардағы құны ол бір миллион жеті жүз мың теңге болуы мүмкін қолыңыздағы ақшаңыз бір миллион жеті жүз мың теңге болатын болса осы ақша зекет шығарылатын ақша болды үйіңіздегі алтыныңыз сексен бес грамм алтын болса онда сіз зекет шығаратын алтынның игесісіз бірақ шариғат мынандай шарт қояды дәл қазір емес осыдан бір жыл өткеннен кейін дейді ол бір жыл бойы 85 бес грамм алтыннан кем қалмау керек және бір миллион жеті жүз мың теңге ары қарай өсе беру керек кеміп қалмау керек та да? а то есть бір миллион жеті мың теңге бір болды одан кейін бір жұмсап тастадың қайатан толды онда есептелмейді есептелмейді қолданыстағы ақша есептелнмейді қолдана бересіз азайып қалса ешқандай зекет шығармайсы ондай ақша бұл жерде сақталып тұрған бір сейфыңда тұрған ақша деген сияқты сейфта тұрған сейфта екі миллион теңгені сақ қойдыңыз ол бір жыл бойы сол жерде тұрды бір жылдан кейін қарасаңыз <coughs> жұмсамапсыз екі миллион теңге тұр осы екі миллион теңгенің зекеті шығу керек түсінікті түсінікті иә сол сияқты төрт түлік мал деп жатқанымыз жаңағы қой қырық қойға толу керек сиыр отыз қой отыз сиырға толу керек түйе бес түйе болу керек жылқы ханафи мазғабында жылқының жаңағы құны 85 бес грамм алтынның құнына сәйкес болу керек иә ол үш жылқы ма төрт жылқы ма шамамен бір миллион жеті жүз жылқы болу керек немесе одан көп болу керек сол кезде оның және қалай шығады онда шариғат бекітіп қойған ақшамен алтын күміс жаңағы соның бағасының қырықтан бірі яғни екі жарым шығарасыз мм екі жарым процентін есептейсіз бір миллион жеті жүз мың теңгенің қырықтан бір қанша болады біраз болып қалады ғой деп шамамен ол жиырма жиырма үш мың теңге болады да шамамен екі миллион болатын болса екі миллион болатын болса ол жиырма бес мың теңге бола ма қырықтан бір шамамен иә шамамен ол жиырма мың теңге жиырма мың теңгені аласыз сөйтіп кімге бересіз енді құранда тәуба сүресінің ал, алпысыншы аятында айтады айтадыдеп басталатын аятта осы зекеттер міскіндерге кедейлерге және ол зекетті таратушы адамдарға деген секілді адамдардың тобын айтып келп сегіз түрлі адамды айтады сегіз түрлі адамды айтады. айтады осы сегіз түрлі нағыз мұқтаж адамдарға зекет беріледі сонда ол әжептәуір ғылым екенін байқайсыз да иә yeah. әжептәуір есеп жұмыс құлшылық мән беру керек екенін байқайсыз mm -hmm. мысалы кейбір қой көп кісілерге осы зекет туралы әңгіме айтсақ ә, айтылып жатқан кезде бүйтеді енді ә, ана малшыларға ауылда мұқтаж кісілерге ә, жаңағы бір қойларды апарып таратып жүрміз ғой садақа береміз ғой анда санда дейді жоқ олай емес mm -hmm. сізде 500 қой болатын болса 500 қойыңызды жыл сайын жаңағы зекетін шығарып тазартып тұру өзінің уақытына байланысты белгілі бір мөлшеріне байланысты құдайдың бұйырған парызы деп істейсіз оны анда санда садақа беріп жатқаныңыз ол зекетке жатпайды зекеттің өзінің уақыты бар иә зекеттің өзінің есебі бар мысалы бес қойдан бес қой шығару керек адам алты қойдан алты қой шығады иә қырық қойдан қырық қой мен жүз қойдың арасында бір қой жүз жиырма мен екі қойдың арасында қой екі 300 мың арасы 3 қой 100 мен 400-дің арасы 4 қой Үм. осылай әр жүз сайын ә, жаңа бір қойдан қосылып отырады мың қойы бар адам он қойды жылына бір рет алады да нетеді ә, кедейлерге береді әр үйге бір қойдан таратып беру мүмкін да мұқтаж адамдарға секе жалпы осындай деңізші осындай бір есебі бар өзінің Үм. адам өзінің бүкіл жаңағы қандай дүниесі бар жылына бір рет есептеп Mm -hmm. сосын осы зекет жайлы білімі бар имамдар молдалар ұстаздар осы кісілерге барып менің осындай бір дүнием бар осындай нәрселерден зекет шығарады екенмін осыны маған есептеп беріңізші деп бір рет есептеп бір рет зекет шығарып үйреніп алатын болса жыл сайын ары өзі yeah. сол ізбен жүре береді енді неден зекет шығармайды сіз тұрып жатқан үйіңізден зекет шығармайсыз киіп жатқан қандай қымбат киімдер болса зекет шығармайсыз ыыы ә, тұтынып бұйымдардан жаңағы көлігіңізден үйіңізде әйеліңіз өзіңіз көлік айдап жүрсеңіз балаңызда көлік болса да тұтынып жатқан дүние болғандықтан одан зекет шығармайсыз сол секілді үйде қымбат бұйымдар қымбат люстра қымбат жаңағы ыдыс аяқтар болуы мүмкін қымбат мына диван болуы мүмкін кілем болуы мүмкін телевизор қымбат олардың ешқайсысына зекет шығарылмайды немесе бытовая техника деп айтамыз жаңағы электроника техника соткаңыз ең соңғы модельдегі сотқа болуы мүмкін ондайлардан зекет шығармайсыз зекет шығармайтын дүниелер осылар түсінікті